Саламатсыздар ма, құрметті көрермен? Каналға қош келдіңіздер. Канал авторы мен Тоқтакулова Алмекен Радиловна, математика пәнінің мұғалімі боламын. Бүгін біз БВЖ-да келген, яғни келуі мүмкін есептердің бірін талдайтын боламыз. Есеп былай делінген: елдің халық тығыздығын есептеу үшін тұрғындар санын ауданға бөлу керек дейді. 2023 жылғы санақ бойынша Өзбекстан халқының саны 3,6 көбейтем 10-ның 7 дәрежесі болыпты. Ал жерінің ауданы 4,5 көбейтем 10-ның 5 дәрежесі километр квадрат. Өзбекстан халқының тығыздығын есептеңіз дейді. Яғни сонда 1 километр квадратқа неше адамнан келетінін табыңыздар депті. Енді өз есептің шартында айтылып қойды, тұрғындар санын ауданға бөлу керек деген бар. Сондықтан біз соны пайдаланайық. Ал енді бөліп көрейік. 3,6 көбейтемін 10-ның 7 дәрежесі, бөлемін оны 4,5 көбейтемін 10-ның 5 дәрежесіне. Ал мұндағы адам саны болады, адам деп жазып қойды, бөліміне километр квадрат деп жазып қойайын. Бұл есептер өте оңай келеді. Және 7-ші сыныптың оқушыда шығарылады бұны, 5-ші сыныптың оқушыда шығарылады, және 6-ші сыныптың оқушыда шығара алады. Сонда олар қалай шығарады? Берілген сандардың бәрін көбейтіп қайтып бөлудің қажеті жоқ. Тиімді тәсіл пайдаланамыз. 3,6 менен 4,5 деген сандарды натурал санға айналдырып алайық. Ол үшін 0,1-ге 36-ны көбейтем десем 3,6 деген сан шығады. Дәл солай 4,5-ден 0,1-ге көбейтем 45-ті. Сонда біздің 4,5 менен 3,6-мыз шығады. Ары қарай бөлшектің бөлімінде ол 10-ның 5 дәрежесі кіші, сондықтан өзгенше жазып қойсақ. Ал алымындағы 10-ның 7 дәрежесін 10-ның 5 дәрежесі көбейтемін 10-ның квадраты десем, сол 10-ның 7 дәрежесі шығады. Тең. Бұл жерде біз тек қана өзімізге тиімді етіп жазып алдық. Енді арға қысқарта саламыз. 0,1 мен 0,1 қысқарып кетеді. 10-ның 5 дәрежесі мен 10-ның 5 дәрежесі қысқарып кетеді. 36 менен 45 ол көбейту кестеде бар сандар. Сондықтан бұл 9-ға қысқарады. 45 9-ға бөлсем 5-тен, 36-ны 9-ға бөлсем 4-тен. Енді қалған жазайық. Алымында 400 қалды. Мынау маған 100-ді береді. 10-ның квадрат дегенім. 14-ке көбейтсем 400 болады, бөлімінде 5. Енді 400-ді 5-ке бөлсем, 40-тың ішінде 5-тен 8 бар. Ар жетінде, яғни 0-ді әкеп тіркеп қоям. Сонда біздің есебіміздің жауабы 80 адам бөлемін километр квадрат болады екен. Бұл не деген мағынаны білдіреді бұл есеп? Бұл есептің өзінде оқушы нені тауып жатыр, және оны қалай табу керектігін міндетті түрде түсіну керек. Себебі есепті тек қана цифр ретінде қарастыруға болмайды. Бұның мағынасын кішкене түсіндіріп жіберейін. Ол 1 километр квадрат дегенім, 1 километрде бізде 1000 метр бар. 1000 метр бар. Енді 1 километр квадрат қалай есептелінеді? Сонда менде мына аяғында 1000 болады, мына жағы 1000 болады. 1000-да 1000 болып тұрған жерге бұл жерде 80 ғана адам не болады екен? Тығыздық ретінде орналасқан екен. Сонда осында жерге 80 ғана аз ғана адам орналасып тұрған екен. Сондықтан оқушыға есепті түсіндірген уақытта оның мағынасында түсіне білсе, оқушы ары қарай өздері де шығарып алып кете алады. Канал пайдалы деп тапсаңыздар, онда лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер.